Мемлекеттік қызметшінің жеке брендін қалыптастыру, тиімді коммуникацияның маңыздылығы мен халық алдында сөйлеудің дайындығы. Бұл мемлекеттік басқару академиясы әзірлеген оқыту курстарының бір парасы ғана. Бүгін академияда осы тақырыптарды қамтыған іс-шара ұйымдастырылды. Оған 200-ге жуық мемлекеттік қызметші қатысты. Рухани танымдық іс-шара мемлекеттік қызметшінің сөз саптауын жетілдіруді көздейді. Себебі халық үніне құлақ асатын мемлекеттік қызметшінің сөйлеу мәдениеті де жоғары болуы керек. Дейді академия ректоры Ерлан Әбіл. Мемлекет қызметшілер сөзге бай, ойы терең, әрбір мүдделі тараптармен тең сөйлесе алатын, жүргізіп жатқан мемлекеттік саясатты қарапайым тілде барлық үге-шігесін түсіндіре алатын адамдар қажет болып тұр қазір. Сондықтан біз осындай іс-шараларға театр мамандарын, өнер азаматтарын шақырып, оларға жаңа бір білім беріп, жаңа бір жолды көрсеткізіміз келеді.